Армысыз ардақты көрермен, эфирде мезгіл. Біз бүгінгі күн бұл мезгілдің өзекті тақырыбын тілге тиек етеміз. Мемлекеттік қызмет сапасын арттыру және жер жүзін жайлаған індет жемқорлықпен күрес Ақмола облысы үшін де өзекті мәселе. Бізбен байланыста облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі департаментінің басқарма жетекшісі Бақытжан Әмірханов. Қайырлы күн. Қайырлы күн, құрметті Ақмола облысының тұрғындары. Бақытжан Қадырбекұлы, ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев халық үніне құлақ асатын мемлекет концепциясын ұсынды. Оны жүзеге асыруда мемлекеттік қызметшіге қойылар талаптар қандай? Біздің Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың халық үніне құлақ асу үндеуі ретінде жаңағы мемлекеттік қызметшілерге бір талап қойылады. Ол деген жаңағы бүгінгі таңда мемлекеттік қызметкер ол өзінің атауына сәйкес қызмет ету керек. Бірінші сөзде мемлекеттік қызметкер деген халқына, мемлекет деген халыққа қызмет ету деген қағиданы ұстанып, жаңағы үндеуіне құлақ асу деген мағына, ол жаңағы күнделікті болып жатқан халықпен бірге өмір сүріп, халықпен бірге халықтың жан айқайын естіп, халыққа жақынырақ келіп, жаңағы негізінде жаңағы үлкен шенеуніктерге, үлкен жаңағы мемлекеттік қызметтегі лауазымды тұлғаларға қаратылып айтылған. Бұл өте оңды нәрсе деп есептейміз, және де бүгінгі таңда соған байланысты біз көптеген бірінші басшыларды халыққа жақынырақ орналасу үшін олардың кабинеттерін жаңағы мемлекеттік ғимаратта бірінші қабаттарға түсірдік. Бірінші қабаттарға түсіріп, және халыққа жақынырақ орналасу үшін халықтың жаңағы күнделікті болып жатқан өмірдегі тірлік тіршіліктегі жаңағы проблемаларын, басқа да жаңағы күнделікті кездесіп жатқан, оның ішінде жемқорлық сыбайластыққа байланысты мемлекеттік қызметкерлердің жаңағы алдыларына барғанда жөндеп қабылдамауы, олардың бәрін біз жаңағы бақылауда алып отырмыз, және бүгінгі таңда сервистік акимат деп жатырмыз, оны кейінірек тоқтатылып кетеміз. Ол сұраққа сервистік модельге көшу дейді. Ол деген жаңағы қызмет көрсету. Сыбайлас жемқорлықпен күрес тұрғындар мен мемлекеттік қызметшілерге парақорлыққа бой алдырмауды насихаттау мақсатында ақпараттық ағартушылық штаб құрылды. Аталған штабтың қызметі нені қамтиды? Қазақстан Республикасы жемқорлық сыбайласқа қарсы агенттігінің төрағасы Али Жатқанбаев Шипекбаевтың нұсқауымен жаңағыдай республикалық көлемде ақпараттық ағартушылық штабтар құрылған болатын. Және осы өтіп кеткен жылдың аяғында, яғни 2019 жылғы желтоқсан айында Ақмола облысы бойынша ақпараттық ағартушылық штабы құрылған. Оның төрағасы болып Ғосман Төлеғұлұлы деген осы облыстың бетке ұстар азаматы, жаңағы ардагерлер кеңесінің төрағасы, сол кісі бекітілген болатын. Және де одан бөлек жалпысы 60-қа шақты жаңағы аудандардан да қосылғанда, жаңағы Нұр Отан партиясының өкілдері, жаңағы дін өкілдері, басқа да бетке ұстар сондай үлкен лауазым істеген азаматтар штабтың құрамына кірген болатын. Ол бұйрық бойынша штабтың негізгі мақсаты өңірлерде, мысалы Ақмола облысының қалаларында және аудандарында ел алдында үгіт насихат жұмысын кеңінен тарату. Үгіт насихат жұмысымен айналысу, былайша айтқанда. Пара берме, пара алма деген мақсатта жемқорлық сыбайластықтың алдын алу, жемқорлық індет, онымен күресу біздің міндет деп Али Жатқанбаев Шипекбаев айтып кетпекші. Сол жаңағы ұстанымды бетке ұстап, бүгінгі таңда аудан-ауданды аралап, ауылдық округтарды аралап, жаңағы үлкен кәсіпорындардың қызметкерлерімен, мемлекеттік қызметкерлерімен кездесіп, сонда үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Мемлекеттік қызметтегі ашықтықты қамтамасыз ету қалай жүзеге асырылуда? Ашық әкімдік, Open Space жобаларының тиімділігі қандай? Бүгінгі таңда жаңағы мемлекеттік қызметшілермен жұмыс атқарып жатқанымыз негізгі себебі, өздеріңіз білесіздер, олар жаңағы осы неге жаңағы жемқорлық сыбайластыққа жаңағы өздерінің лауазымына байланысты әр кезде ұрынып қалуы мүмкін, сондай фактілермен кездесуі мүмкін. Сондықтан біз әрине бірінші тарапта мемлекеттік қызметкерлермен жұмыс атқарып жатырмыз. Сонымен қатар күнделікті өмірде мына
қарапайым халықпен де онда жұмыс атқарып жатырмыз, өйткені олар білу керек. Ақпарат үгіт насихаттар жұмыстары жаңа айтып кеттім, жүріп жатыр. 14-24 деген біздің колл-центрдің телефоны бар. Колл-центрге елдер хабарласса да болады, және де одан бөлек бұқаралық ақпарат құралдарында аз материалдар, аз бейнефильмдер, роликтер аз болып жатқан жоқ. Күнделікті ақпаратта қарап отырсаңыздар, бұл салада көп жұмыс атқарып жатыр. Соны халыққа кеңінен таратып, қоғамдық орындарда, халықтың көп жүретін жаңағы ЦОН дейміз, халыққа қызмет көрсету орталықтарында, басқа да халықтың көп жүретін жерлеріне жаңағы арнайы плакаттар, арнайы жаңа жапсырмалар. Сонымен қатар өткенде жол полиция қызметкерлерінің жаңағы жұмыстық қызметтік көліктерінің алдына да жабыстырдық. Пара берме, пара алма. Бір сөзбен айтқанда бұл кеңінен насихатталып жатыр. Арнайы видеороликтер, фильмдер қойылып жатыр. Сонымен қатар осы ақпан айының 26-сына жемқорлық сыбайластыққа байланысты осы облыстық театрда үлкен бір спектакль қойылымда ұйымдастырылып жатыр. Жемқорлық деректері орын алған мемлекеттік мекеме қызметкерлерімен жүргізілетін жұмыс барысына тоқталып өтсеңіз. Жаңа сұрағыңызға байланысты жауап берейін. Бүгінгі таңда енді өздеріңіз білесіздер, халықтың мемлекетке сенімі деген ол халықтың елбасына сенімі деген сөз, халықтың президентке деген сенімі деген сөз, халықтың үкіметке деген сенімі деген сөз. Мына әр мемлекеттік қызметкердің жаңағы өзінің міндеттеген күнделікті жұмысын нақты тиімді жемқорлық сыбайлассыз орындау, ол деген мемлекеттік деген баға деген сөз. Өйткені мысалы ол бір мемлекеттік қызметкер өзінің қызметтік бабын асыра пайдаланса, ол жерден жаңағы қызмет алған кез келген адам, бұлардың бәрі осындай екен, осындай қоймаған екен, жемқорлық сыбайластығын деп сондай оймен кетеді. Сондықтан әр мемлекеттік қызметкер өзінің күнделікті жұмысын бастаған кезде өзінің жаңағы сондай қарсы тұру керек. Оған да қарсы біз арнайы жаңағы компьютерға әр мемлекеттің қызметтен компьютерін қосқан кезде 20 секундтық ставка жасаттық. Орысша ставка дейді, қазақша жаңағы бір 20 секундта компьютердің бетіне шығып тұратын көрініс. Пара берме, пара алма деген. Ол жерге де жасадық, оны кеңінен тараттық. Өйткені мемлекеттік қызметкер өзінің жаңағы жеке тәртібімен көрсету керек. Сол кезде ғана халық бізге жақындай түседі, сене түседі. Квази мемлекеттік сала мен мемлекеттік сатып алу бағыттарындағы жемқорлықпен күрес қалай жүргізілуде? Енді жемқорлықтың тәуекелдеуі деген ол мысалы орысша айтқанда внешний внутренний анализ, риски, коррупционный риски дейді, талдау деген. Енді ол былайша айтқанда біз ол мысалы әр мемлекетте әр мемлекеттік қызмет көрсететін салада әр мемлекеттік бағыттар көп қой енді. Орман шаруашылығы болсын, жаңағы айтамыз мысалы былайша айтқанда ауыл шаруашылығы саласы болсын, жер қатынастары болсын, архитектура болса да мысалы әр саланың өзінің жаңағы құжаттарында, нормативтік права акт дейміз, жаңағы құқықтық құжаттарында жазылған заңдардың қолдану негіздері бар. Соны қолдану мақсатында жаңағы екі түрлі талдау болмау керек. Мысалы, екі түрлі талдауда жаңағы айыппұл, штраф, не болмаса басқа бір нәрсе деп көрсетілсе, ол деген жаңағы не болып саналады, тәуелдіктер болып саналады, коррупционный риски. Болмаса басқа да фактілер болады. Оны біз арнайы әр мемлекетте жоспар бойынша да, жоспарсыз да өзінің белгіленген тәртіп бойынша тексереміз. Тексеру барысында анықтаймыз, олар бойынша анықтама жасап, сол мемлекеттік жаңағы кәсіпорынның басшысына ұсыным жолдаймыз. Ол жерде көрсетеміз, осындай сіздердің жаңағы кемшіліктер табылды, осындай жаңағы коррупцияға жол беретін кем-кетіктері бар. Сіздер осындай уақытқа дейін соны жоюларыңыз керек. Жоймаған кезде ол жаңағы коррупциялық фактіге әкеліп соқтыру мүмкін деген сондай біз қорытындымен жолдаймыз. Сол сияқты басқа да салаларды жаңағы әрдайым ішкі талдау, сыртқы талдау жүргізіп отырамыз. Жемқорлық тәуекелдерін талдау және алдын алу жұмыстарына тоқталып өтсеңіз. Өте орынды сұрақтың бірі, жаңағы жыл басынан айтатын болсақ, жалпы мемлекеттік сатып алу саласы деген өте бір жемқорлық сыбайластыққа бір былайша айтқанда белең орын алуы мүмкін деген саланың бірі. Өйткені ол жерде көптеген заңға өзгерістер енгізуін талап етеді, және де
бұрынға қарағанда қазіргі таңда біраз өзгерістер енді де әлі де енгізеді. Өйткені ол жерде кейбір, нақты айтқанда кейбір жаңа қағидалар, орысша айтқанда правилалар басқа бір сәттері дұрыс реттелмеген, соның кеселінен оны өздерінің жеке бабына асыра пайдаланатындар бар, жеке өздерінің ойларына жүзеге асыру үшін. Сондықтан біз бүгінгі таңда жалпы ұлттық үлкен корпорациялар бар, самұрық қазына және басқа да үлкен корпорациялар арқылы болмаса, оның басқа да түрлерімен ұйымдастырудың нелерін көздеп жатырмыз. Орындарын жақында ғана осыдан бір 2-3 апта бұрын осы жерде осы залда кен жиналыс өткізіп кеттік. Мемлекеттік жаңағы қызметкерлердің сол салаға жауап беретін. Ол жерде біз әр талдап көрсеттік, қандай салада қандай қауіптер болуы мүмкін екен. Жәнеге коррупциялық фактілерге, жемқорлық сыбайластық фактілерге келіп соқтыратын нақты атап көрсетіп кеттік. Соған байланысты олар бүгінгі таңда сол заңнаманы бұзбай отырып қызмет атқарып жатыр деп ойлаймын. Сындарлы сұхбатыңызға алғыс білдіреміз. Бізбен байланыста болған облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі департаментінің басқарма жетекшісі Бақытжан Әмірханов. Жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптастырып, әр белесті адал еңбекпен бағындыру бұл мезгілдің сіз бен біздің еншімізге жазылған міндет. Бізге берілген санаулы минуттар осымен тәмам. Эфирде келесі жүздескенше.